Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгін мынау қасиетті Рамазан айы күні мынау халықты Иманғали Тасмағамбетов деп кеткен жаңағы немнеге сөз айтайын деп ем, сұрақ қояйын деп ем. Жаңағы Назарбаевтың өз уақытында Назарбаевтың оң қолы болған, Назарбаевтың жаңағы орынбасары болған, мынау шаңырақты қазақтарды шырылдатып, үйлерін бәрін сыпырып түсірген Арон Атабеков дейтін бауырымыз, батырымызды жаңағы қамауға, соттауға себеп болған Иманғалиға сұрақ қойын деп ем. Иманғали Тасмағамбетов, сен қандай құқың бар бүкіл қазақ халқының атынан, бүкіл жаңағы Қазақстан атынан жаңағы мынау Европа әскерлері Украинаға кірсе, жаңағы ОДКБ-де кіреді. ОДКБ-ның ішінде қазақтар бірінші бар ғой, бірінші қазақтар тықпасың ба? Сен кімсің өзің? Қазақтар тығатын соғысқа. Байлығын басып алдың шырылдатып. Назарбаев байлығың бар. Не жетіспей жатыр? Путинге ұнайын деп жүрсіңдер ме? Сен жаңағы Назарбаевке Соловей бар, бұрынғы әкім бар жаңағы немненкі, Алматы қалаңғы. Тоқаевтың орнына болайын деп жүрсің бе? Сондай сөздерді айтып. Біріншіден, ол Украина соғыс бастаған жоқ. Ресей кіріп барып қырып атыр. 3 жыл ма, қанша жыл болды? Басты Украина жалғыз өзі не қылып атыр. Ол Украина бізді де қорғап атыр. Украина болмаса баяғыда кіріп келетін еді. Қанша қазақтар қырылатын еді, білесің бе өзің? Байлығын бәрін тонап алып, Қазақстан аяқта отырып алып шірен. Бар соғысқа өзің. Сен соғысқа бар, мен сен қасыңда болам. Гарантия берем, қасыңда болам. Аны бірақ балаларыңды ал, жаңағы немерелеріңді ал соғысқа. Біріншіден көрсетіп. Күйеу балаңды ал, мен қасыңда болайын. Көрейін сен қалай соғысатынды. Қандай хақың бар сен? Қазақтарды тонап кеп, түгін қалдырмай, байлығын басып алып, Назарбаев барлығын енді кеп, не жерде бүкіл Қазақстанның атынан, қазақ халқының атынан осындай әңгіме айтып атсың. Ол біріншіден жағы Путинге ұнайын деп. Тоқаев қанша деген болса да, ол Қазақстан президенті, біздің президент. Путин болса әбден жаңа Тоқаевты жаңағы телекетіп, атын қисайтып, сөйт не ол жүргенде сен оған ұнайын деп басыңды бейтіп алып шығып отырсың. Қашан ол Совет өкіметтен бастап Қазақстанға, қазақ халқына жана шыған. Баяғыда ол 1917 жылдан бері Буденный сияқты қырған ауылдарды бейтіп қорғап алып, жаңағы Афганистан сияқты. Кейін малдарын бәрін қазақтардан тартып алып ашаршылық жасады. 5-6 миллион қазақ қайтыс болды. Қаншасы қашты. Семейді атом жарылыстарын эксперимент қанша жасады. Нақ жаңа басқа Ресейді көп қой жерлер ондай. Нақ ойқы жасамады. Әбден қанша қазақтардың тұқымына неғып. Соғысқа кеп тақты бірінші ет қылып 41 жыл қазақтарды. Мынау қазір Ресей, Бурят басқаларды тығып атқан сияқты. Сол ресейлік қазақтарды шығын бірінші очередь. Енді кепсе міне ақтан батыр болып, өзінше Путинге ұнайын деп осындай әңгімелерді айтып атсың. Не жетіспейді саған? Бізде өзіміз түріктер тілдес халқымыз бар, Түркия бар. Солардың әңгімесін айтатын орны сен бүкіл Қазақстан халқының атынан, қазақ халқының атынан қазақтарды отқа тықпақсың. Ұятсыз. Бетің қайда? Қалай үйелмей отырсың? Соншама байлығын басып алып. Біріншіден, ол референдум өткізуін керексің, керек болса. Осында қазақ халқының мемлекеттен не керек? Ол шыққан қазақ халық соғысқа бармау керек. Украинға қарсы шықпау керек. Украин өз-өзін қорғап жатыр. Сен әкеп қазақ халықты сөйтіп отқа тықпақсың, сөйтіп мен ойынша Путинге жақып Тоқаевтың орнына президент болып. Не істейсің ол президент болғанда? Ол ақшаның бәрін не істейсің? Тозақта бәрін Назарбаев бәрін жанасыңдар ма? Халықты ойламайсың ба кішіне? Сенен тіліңнен ешкім тартқан жоқ қой, бүйтіп айт деп. Ең бірінші айтып, сол бірінші мені ұнайын деп тұрсың. Менің ойымша. Қайтып ал анау сөздеріңді. Ұятсыз десе.